Алтын емелі асуындағы тас жол сенат депутаттарының назарында. Айтуларынша Сарыөзек Көктал бағытында жүк тасымалдайтын көліктердің кесірінен бір жылда жаңа жолдың тоз-тозы шығады, тез арада бұған шара қолдану қажет дейді. Асфальтты салып, мына орташа ақшаны қаражатты жұмсап алып, бір жылдан кейін мынаның бәрі калия болады. Алтын емел асуындағы тасжолдың 23 шақырымына күрделі жөндеу жұмыстары жасалып жатыр. Жоба құны 12 миллиард теңгеге жуық. Жауаптылар тамыз айында толығымен қолданысқа беретіндерін жеткізді. Депутаттар жаңа жолды көп ұзатпай тоздыратын ауыр жүк көліктеріне қатысты пікірлерін айтты. Ұсыныстарымызды біз беріп жатырмыз. Мысалы жаңағы жеке өздерінің жаңағы осы жүк көліктері жүретін технологиялық жолдар болу керек деп жатырмыз. Сонымен қатар тазарту жолға осы мына жолдың әр тарапынан жаңағы электрондық таразылар қойып, жүктеме мәселесін әрбір жаңағы салмақты қанша заңға байланысты, нормативке байланысты тасуға талап етуіміз керек деп ойлаймын. Жалпы Кербұлақ Панфилов аудандарында республикалық маңызы бар 248 шақырымдық тас жол бар. Бүгінде оның 81 шақырымына жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жыл соңына дейін қалған жолға ағымдық жөндеу жұмыстарын бастау көзделіп отыр. Биыл жұмыстар басталады, бірақ 25-ші жылы аяқталады. Себебі енді себебі биыл қаражат осы шілде айында қарастырылып отыр және конкурстық рәсімдер мемлекеттік сатып алу шартына сәйкес белгілі уақыт бар, 45 күнге дейін. Сол іс-шаралардың бәрі біткеннен кейін мердігер ұйым анықталып, ары қарай жұмысын бастайды. Сенат депутаттарының сапары Ескелді ауданында жалғасты. Қаратал өзеніндегі су бөгетінің жай-күйін көрді. Аталған нысан 1976 жылы салынған. Содан бері 48 жылда бірде-бір жөндеу жұмыстары жасалмаған. Алайда су торабы арқылы 450 шаруа қожалықтары мен 13 мың гектар егістік алқапты сумен қамтып отыр. Мамандар ескіргенін жаңартуға қаржы бөлінсе дейді. Әр өңірдегі су қоймаларының біз осы барған кезде күздегі сессияда қазір проблемаларды қосымша жинақтадық. Сол бойынша тағы біз үлкен тыңдаулар өткіземіз. Тиісті қаржы әрегінде өңірдің жиналған тек қана Алматы облысында немесе Жетісу облысында ғана емес, бүкіл Қазақстан бойынша жинақталады. Соның барлығын бір жүйелі шешімін бірге табуымыз керек. Қазір келіп осы мамандармен, әріптестермен бірге арнайы келіп қарап көз жеткізіп отқан жағдайымыз бар. Сенаторлардың облыстағы сапары жалғасады. Алдағы күндері Ақсу, Сарқанд, Алакөл аудандарына барады. Онда да қордаланған мәселелерді көрмек. Нұржан Қасаболатов, Жасын Жүнгенже, Жетісу арнасы.